Мемлекетте заң үстемдігі болмай, әділет орнамай, тәртіп болмаса, онда шын мәнісінде мемлекет дамымайды. Сыр еліне жұмыс сапарымен келген президент кеңесшісі Мәлік Отарбаев облыстағы шығармашылық және зиялы қауым өкілдерімен кездесуінде осылай деді. Келелі жиында Мәлік Нұржанұлы президенттің саяси реформаларын түсіндіріп, аға буын өкілдерінің ұсыныс пікірлерін тыңдады. Сондай-ақ облыстағы студент жастармен де кездесті. Қасіретті қаңтар оқиғасынан кейін елде үлкен сең қозғалды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев ел игілігі үшін жаңа саяси, экономикалық реформаларды енгізді. Үкіметке халық үніне құлақ асатын, елге қызмет көрсететін мемлекет орнықтыруды жүктеді. Саяси аренада да үлкен сілкініс орын алып, халықтың мемлекетке деген сенімін арттыру мақсатына оң өзгерістер болуда. Сондықтан мен президентіміз қазір негізгі осыны ұстанып етіп отырып, барлық саяси реформаларды былтыр мемлекет референдумдан басталған саяси реформа, конституциялық реформалармен жалғасын тауып, одан кейін президенттік сайлау, мінекей енді алдымызда тағы бір науқан келе жатыр, парламенттік сайлау. Бұл жай бір науқан емес әрине, жай ғана бір көз бояу сияқты емес. Бұл шын мәнісінде біздің мемлекетке қажетті бір кезең. Біз бұдан өтуіміз керек. Президент жүргізіп отырған барлық осы өзгерістер, оңды өзгерістер. Бұл шын мәнісінде халқымыздың әл-ауқатын жақсартуға, халқымыздың жалпы жағдайын жақсартуға бағытталған осындай реформалар деп білуіміз қажет. Келелі кездесуде зиялы қауым өкілдері елдің дамуы үшін жастарға әлеуметтік қолдауды аямау керегін айтты. Сондай-ақ мемлекеттік тіл мәселесін де басты назарда ұстау қажет. Демографиялық өсімді ұлғайту мақсатында жер мәселесіне де тоқталды. Елде үлкен ауқымды жұмыстар бүгінгі таңда жүргізілуде. Үлкен серпін бар. Президенттің барлық бастамаларын, саяси реформаларын осы қазақ ел болғаннан кейін бір ауыздан қолдап отырғанын өзіңіз жақсы білесіз. Мейлі ол референдум болсын, мейлі ол сайлау болсын, қай кезде болмасын, ел өзінің үлкен бір бірлігін көрсетіп отыр. Осы жақсы тірліктер жалғасын табады ғой деген үлкен үмітіміз бар. Әсіресе ардагерлер қауымы президенттің жүргізіп отырған саясатты жүргізуге Мәлік Нұржанұлы Қорқыт Ата атындағы Қызылорда университетінің студенттерімен жүздесіп, жастарды қолдау бағытында атқарылып жатқан бастамаларға тоқталды. Мәселен, бүгінде президенттік жастар кадрлық резерв аясында қарым-қабілеті зор зияткер жастарға мол мүмкіндік берілуде. Жиында бұл жаңашылдық әділетті қоғам құрудың басты тетігі екені айтылып, студенттердің ұсыныс-тілектері сараланды. Елдос Асан, Рамазан Жүсіпбек, Дархан Тоқсейіт, Қызылорда телеарнасы.